жақсы білім алып, қоғамның мақтан тұтарлық азаматы болуға бүгінгі күні Қазақстанда әрбір адамның мүмкіндігі бар. Бірақ бұл жағдай бұрын болмаған. Ғылымның дамуының басталуы мен қазақтардың рухани және мәдени байуы 19-шы ғасырда бастау алды. Дәл осы мәселе тұрғысында біз бүгін әңгімелесетін боламыз. Эфирде біздің тарих бағдарламасы. Қазақ жерлерінің Ресей империясының құрамына енуі және содан кейінгі басталған отарлаушылық жергілікті халықты Петербург қолшоқпарларынсыз қатыстырмай өтуі мүмкін емес. Қазақтар осы салада толықтай жұмыс жасау үшін жергілікті кадрларды құру қажет болды. Бұл мақсаттар үшін 18-ші ғасырдың соңында аудармашылар мен жазушылардың дайындықтары басталды. Оларды оқыту Омскіде ашылған Азия мектептерінде өтті. Соған қарамастан, мамандандырылған қызметкерлердің тапшылығы осы мектептің есебінен ғана қамтамасыз етіле алмады. Осыған байланысты 19-ші ғасырдың бірінші жартысында сол Омскіде, содан кейін Орынборда әскери училищелер құрылды. Айта кетейік, бұл училищелер нәтижесінде кадет корпустары болып ауыстырылды. Олар негізінен жергілікті элитаны оқытумен және тәрбиелеумен айналысты. Сондықтан үлкен назар зайырлық қарым-қатынастардың негізін үйретіп, гуманитарлық, табиғи және нақты ғылымға аударылды. Осындай оқу орындарына түскен қазақтар ғылым, техника және тіпті философия саласындағы ең соңғы жетістіктерден хабардар болды. Ресейдің ғылыми ойларының жетістіктері ғана емес, еуропалық инновациялар да оқытылған. Еуропалық педагогикалық тәжірибеге негізделген мектептер енді дала ақсүйектерінің өкілдерін оқытты. Осы оқу орындарындағы білім беру сапасы ол жерден Шохан Уәлиханов пен Ыбырай Алтынсарин сынды көрнекті қайраткерлердің шығуымен байқалады. Білім беруден басқа ғылым да дами түсті. Егер бұрын Ресей империясы басып алынған аумақтарға ғылыми зерттеу экспедициясын жөнелтіп отырған болса, енді бұл жерге әртүрлі ғылыми орталық мекемелерінің өкілдері келе бастады. Жергілікті халықтың географиясы, этнографиясы, сондай-ақ мәдениеті мен салт-дәстүрі ғалымдардың қызығушылықтарын білдірді. Қазақ даласында белсенді жұмысты ресейлік географиялық қоғам мен ғылым академиясы жүргізіп отырған. Ғылыми зерттеу жұмыстары мұрағат комиссиясы мен жергілікті үйірмелермен және қоғамдармен жүргізілді. Ресми Петербург бұл ғылыми зерттеулерге назар аудармаса да, зерттеулерді үнемі қаржыландырып отырды. Бұл дүниелер болашақ ұрпақ үшін үлкен маңызға ие болды. Қазақ жеріндегі ғылым мен мәдениеттің дамуындағы маңызды рөлді 19-шы ғасырдың соңында пайда болған мерзімді баспасөз атқарды. Газеттер басыла бастады. Оларда қазақ даласына келе бастаған жаңалықтар басты назарда болды. Газеттер насихаттау құралына айналды. Солардың көмегімен орталық биліктің барлық бастаулары қолдауға ие болды. Мерзімді баспасөздің беттерінде мәдениет пен тұрмыс жағдайлары айтылып, әлеуметтік мәселелер талқыланды. Түркістандық Дала газеті, Қырғыз Дала газеті, Қазақ газеті мен Айхаб журналы сияқты басылымдармен қатар басқа да газеттер зияткерлердің басты назарына айналды. Бұл өз кезегінде болашақ саяси зайырлы қауымды құрды. Сонымен қатар кітап басылымының дамуы басталды. Ол өз кезегінде қазақ халқының білімділігінің жалпы деңгейі мен мәдени байытуына жағымды әсер етті. Мерзімді басылым қазақтардың ойына сауаттылықтың пайдалылығы жөнінде насихаттайтын құралға айналды. Ғылым мен мәдениеттің дамуымен қатар далаға ғылыми техникалық ілгерілеу келеді. Өнеркәсіптік кәсіпорындардың техникалық жабдықталуы өсе түседі. Оған мысал ретінде 20-шы ғасырдың басында кейбір өндірістерде электр пайда болады. Оған қоса енді техникалық жаңартпалар өндірістік және табушы кәсіпорындарда ғана пайда болмай, тұрмыстық деңгейде қолданыла бастайды. Техникалық жаңашаландыру ауыл шаруашылығымен айналысатын адамдардың еңбегін жеңілдетеді. Жаңа өндіріс құралдарының арқасында жерді өңдеу, егінді жинау және сақтау жұмыстары жеңілдей түседі. Барлық айтылған жаңашаландырулар Қазақ даласын 19-шы ғасырда жаулап алады да, қазақ халқының сана сезімінің дамуына ықпал етеді. Бұл өз кезегінде Қазақстанның Ресейден көп жылдардан кейінгі тәуелсіздік алуының бастауына айналды. Сонымен бүгін сен қазақ халқының 19-шы ғасырда мәдени дамуы жайында білдің. Алда сені қазіргі Қазақстан аумағында тұрған адамдар туралы көптеген қызықты ақпараттар күтуде. Біздің тарих бағдарламасын көр де көбірек біл. Ал әзірге осы кездескенше.